Сәлеметсіздер ме, құрметті менің суқұйғыш белгісінде туылған көрермендерім, қалдарыңыз қалай? Сіздерге арнап 2024 жылға жалпы жұлдызнама жасағым келіп тұр. Ең бірінші тоқталатын планета бұл Плутон. Жалпы күн жүйесіндегі ең мощный планеталардың бірі. Ол деген көбінесе адамның ішкі күшіне жауап береді. Плутон планетасы 20 жылға сіздердің белгілеріңізге кірген болатын. Ол туралы алдыңғы видеоларымда да айттым. Плутон планетасының трансформационный энергиясы бар планета. Сондықтан ол сіздердің бірінші домдарыңызға кіргеннен кейін жалпы сіздердің өміріңізде көптеген өзгерістер әкелетін болады. Плутон планетасы сіздерді қандай да бір оқшаулап тұрған, сізді қысып тұрған, қысым беріп тұрған нәрселерден сізді босататын болады. Жалпы сіздерге давление беріп тұрған қандай да бір ситуациялардан сіздер босайтын боласыздар. Сіздердің бойыңызда қандай да бір таланттарыңызды, қасиеттеріңізді шығаратын болады. Осы күнге дейін жасай алмаймын деп ойлаған нәрселердің барлығын сіздер жүзеге асыруға энергияларыңыз жеткілікті болады. Жалпы қолыңыздан келетініне сенетін боласыз. Бұл кезде сіздің бойыңызда болатын өзгерістер өте масштабный болады. До и после деп өзгеретін боласыздар. Әсіресе бұл Плутон планетасының ингрессиясы, транзиті қаңтар айында туған суқұйғыштарға көбірек әсер ететін болады. Қойған пландарыңыз, реализовать ететін, жүзеге асыратын жұмыстарыңызда амбицияларыңыз жоғары болса, сіздердің өміріңізде өте бір колоссальный өзгерістер болады. Бірақ та Плутон планетасы бойынша сіздер жасаған нәрсеге көп күш жұмсайтын боласыз, жан тәніңізбен кірісетін боласыз. Сол кезде сіздердің жасаған жұмыстарыңыздан бір нәтиже шығатын болады. Одан кейін Сатурн планетасына тоқталатын боламын. Сатурн келесі 2025 жылдың 6 айына дейін сіздердің екінші секторларыңызда болады. Яғни қаржы, недвижимость, табыс мәселесінде сіздерде қандай да бір өзгерістер болады. Жалпы Сатурн планетасы бұл адамды жауапкершілікке шақыратын, табандылықты, шыдамдылықты талап ететін планеталардың бірі. Жалпы Сатурн планетасы екінші домда болған кезде, сол домнан өткен кезде адам көбінесе өзінің тапқан табысына, осы кездегі қаржылық жағдайына шүкір етуді талап ететін болады. Және де осы транзит кезінде сіздер ақшаны ұстауды үйренетін боласыздар. Жалпы Сатурн планетасы ақшаны сіздерге бей-берекет шашуға жол бермейді. Көбінесе инвестицияны сіздер жер, үй алу, жаңағы бір ипотека алу, мүлік алуға жұмсасаңыздар болады. Осы кезде, яғни долгосрочный бір нәрселерге инвестиция жасауға, сондай нәрселер сатып алуға, сондай нәрсеге ақшаны салсаңыздар өте жақсы болады. Ал жаңағыдай тез салып, тез пайда көру деген сияқты жұмыстарды Сатурн планетасы мүлде құптамайтын болады. Сондықтан ақша салатын болсаңыздар, ұзақ уақытта ақшаларыңыз қайтатын болады, өзінің жемісін беретін болады. Және де осы кезде өз-өзіңізді дамуыңызға, саморазвитияңызға салсаңыздар өте керемет болады. Сатурн бойынша қандай да бір налогтарыңыз болса, қарыздарыңыз болса, барлығын төлеуге, бәрінен құтылуға тырысыңыздар. Қандай да бір құжаттар, оформлениялар болса, мүлік жайында, недвижимостьқа байланысты барлығын заңмен шешуге тырысыңыздар. Өйткені Сатурн планетасы бізде барлығы заңмен болғанды қалайтын планеталардың бірі. 8 және 12 айда Сатурн планетасы Юпитер планетасына өте напряженный аспект жасайтын болады. Енді бұл Юпитер планетасы деген адамға бір расширение беретін, адамды кеңейтетін, экспансия беретін планеталардың бірі. Сатурн планетасы бұл жерде квадрат аспектін жасайды. Енді бір крупный бір нәрсе сатып алатын болсаңыз, жоспарыңызда болса, сондай нәрседен бас тартуға тура келеді. Немесе сондай бір крупный нәрселерді сіздер қандай да бір спор арқылы, напряжение арқылы жететін боласыздар сондай нәрсеге. Одан кейін 18 қыркүйек күні сіздердің осы қаржы секторларыңызда қандай да бір масштабный өзгерістер болуы мүмкін. Соларға предвестниктар болуы мүмкін, соның басы болуы мүмкін, немесе сол өзгеріс сол күні болуы әбден мүмкін. Өйткені 18 қыркүйек күні бізде ай тұтылатын болады. Ай тұтылған кезде әрқашан бір масштабный өзгерістер болады.
Одан кейін Юпитер планеталарыңызға тоқталатын боламын. 27 мамырға дейін ол сіздердің 4-ші домдарыңызда болады. 8 мамыр күні бізде өте бір керемет стелиум болады, астрологиялық маңызы бар стелиум, өйткені бұл стелиумда 6 бірдей планета бір нүктеде қосылатын болады. 6 бірдей планета қосылған кезде сол секторыңыздың құндылығы өте жоғары болады. Бұл стелиумның ішінде Юпитер планетасы бар, өте адамға расширение беретін, адамды үлкейтетін, дамытатын. Уран планетасы бар, адамды жаңартатын, бір прогресстер беретін, адамға өзгерістер беретін планета. Сондықтан бұл аспектта біреулер үй алуы мүмкін, біреулер үй сатуы мүмкін, сөз байласу, жаңа жерге көшіп бару, қандай да бір келісім шарттар болуы мүмкін, отбасыңызда өзгерістер болуы мүмкін, жақсы жаңалықтар болуы мүмкін, балаларыңыздың жетістіктері болуы да әбден мүмкін. Бірақ балаларыңызға байланысты жетістіктер көбінесе 27 мамырдан кейін болуы мүмкін. Ал 27 мамырға дейін сіздің жалпы отбасыңызда қандай да бір өзгерістер болуы мүмкін. Бәлкім сіздер неожиданно отбасыңыздың үлкеюіне байланысты басқа бір үлкенірек үйге көшуіңіз мүмкін. Немесе сіздің жаңағы отбасы құруыңыз мүмкін өзіңізге. Соған байланысты бөлек шығуыңыз мүмкін. Ата-анаңыздан сондай бір күшті бір өзгерістер болуы мүмкін. Отбасы құруға бір жаңадан қадамдар жасауыңыз әбден мүмкін. Одан кейін оңтүстік және солтүстік ай түйіндеріне тоқталатын боламын. Жалпы солтүстік ай түйіні дегеніміз бұл адамның өсуі, даму, эволюциясына жауап береді. Адамның осы өмірде алатын тәжірибелері, сабақтары. Бұл екеуі 1,5 жыл бойы сіздердің 3-ші, 9-ші домдарыңыздың осында болады. Жалпы бұл оқу, білімге деген құмарлығыңыз артуы мүмкін. Осы 1,5 жылда кез келген нәрсеге үйренуіңіз, қызығушылығыңыз өте жоғары болады. Осы кезде көбінесе қоғаммен араласу, қоғам арасында сөйлеу, ораторский навыктарға көбірек көңіл бөлетін боласыздар. Және де сіздерге керек нәрселерді практикаға бірден енгізетін боласыздар. Мысалы, бір курс оқисыз ба, бірден практикаға енгізесіз. Бір нәрсе үйренесіз ба, бірден сол бойынша жұмыс жасауға кірісіп кететін боласыздар. Одан кейін қандай да бір шет мемлекеттермен байланысты бір жұмыстар болуы мүмкін. Бұл жерде шет тілін оқып бастауыңыз мүмкін, сіздер балаларыңыздың оқуына байланысты бір шет мемлекетке баруыңыз мүмкін, сол жерде сізге тіл керек болуы мүмкін, осындай бір тіл үйренуіңіз мүмкін. Одан кейін 25 наурыз бен 9 сәуір аралығында немесе 3 қазанда сіздерде қандай да бір үлкен масштабный бір өзгерістер болуы мүмкін, немесе сондай бір шешімдер қабылдауыңыз мүмкін. Осы күні может сіздерде иммиграция болады, басқа жаққа көшуіңіз мүмкін. Жалпы осы 1,5 жылда кез келген жұмысты бір мақсатпен бастауыңыз керек. Егер сіздерде жұмысты бастап алдыдағы мақсатыңыз болмаса, ондай жұмыстар жүзеге аспауы мүмкін, яғни жарты жолға келіп тоқтап қалуы мүмкін. Сондықтан бір нәрсе бастардан бұрын түпкі мақсатыңызды анықтап алыңыздар. Енді жеке планеталарыңызға тоқталатын боламын. Бірінші бұл Марс планетасына тоқталамын. Марс бұл сіздердің энергияларыңыз. Ол 7 желтоқсан күннен бастап ретро қозғалысқа кіретін болады. Жалпы Марс ретро болғанда ешқандай жұмысты бастауға кеңес бермеймін, өйткені ол кезде адамның энергиясы төмендейді. Одан кейін Венера планетасы махаббат, ақша, сіздің комфортыңызға жауап беретін планеталардың бірі. 25 мамыр мен 16 маусым аралығында сіздердің махаббат секторларыңызда болады. Осы кезде өздеріңіздің махаббаттарыңызды кездестіруге мүмкіншіліктеріңіз өте жоғары болады. Ал егер уже өздеріңіздің махаббатыңызды, серігіңізді кездестірген болсаңыз, онда соған көбірек көңіл бөлуге, өздеріңіздің қарым-қатынасыңызды жаңа бір этапқа шығаруға, жалпы қарым-қатынасыңызды укреплять етуге өте керемет кезең. Одан кейін 12 шілде мен 4 тамыз аралығында сіздердің қарым-қатынас секторларыңызда болады. Осы кезде үйлену, тұрмыс құру, той жасау, сөз байласу, танысу, ата-аналармен танысу деген сияқты жағдайларға өте керемет кезең. Одан кейін Меркурий планетасы бізде осы жылы 3 рет ретро қозғалысқа кіреді.
Жалпы Меркурий планетасы бізде іс сапарлар, транспорт, техника, хат хабар, жеткізу, доставка деген сияқты нәрселерге жауап береді. Әрбір планета ретро болған кезде артқа қайту, артқы жұмыстарды қайта бір қарау, қателіктер болса түзету деген мағынаны білдіреді. Енді Меркурий планетасы бізде 2 мен 25 сәуір аралығында, одан кейін 5 мен 28 тамыз аралығында, одан кейін 26 қараша мен 15 желтоқсан арасында ретро қозғалыста болады. Осы кезде қандай да бір техника, транспорт жүйелерін масштабный, крупный нәрселер сатып алуға кеңес бермеймін. Ең бастысы, осы жылы істеген жұмыстарыңыз сіздерге табыс алып келмей жатса, онда сіздер бірден көңіл күйлеріңізді түсірмеуге тырысыңыздар. Өйткені сіздер қазір жасап жатқан нәрсе бұл сіздердің болашаққа құрып жатқан фундаменттарыңыз. Егер фундамент болмаса, ол нәрсе алысқа бармауы мүмкін. Сондықтан сіздердің қазір жасап жатқан жұмыстарыңыз болашағыңыздың негізін қалап жатсыз деген сөз. Жалпы осы жылға арналған астрологиялық жұлдызнамаларыңыз осындай. Барлық планеталардың қозғалысын, жүрісін тек жақсы жаққа қарай пайдалануларыңызға тілектеспін. Ең бастысы денсаулықтарыңыз мықты болсын, бақытты болыңыздар, бай болыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.